фермерлер бас көтерді ауыл шаруагелерін алаңдатқан мәселе созбалаңға салынған утилизация олардың айтуынша алым мөлшерлемесінің құны түспесе азық түлік бағасы арзандамайды әрі машина жасау өсі ілгерілемейді осы, осы себепті ашынған бұқара импорттық ауыл шаруашылығы техникасынан утиль алымды алмауды сондай ақ кедендік баждарға уақытша мораторий енгізуді ұсынды өткен жылы елдегі фермерлер утильдік алым үшін 30 миллиард теңге төлеген салдарынан шаруашылық техникаларының құны 20 пайызға қымбаттапты мұндай шығын ауыл шаруашылығы өнімдерінің құнына едәуір әсер етеді сол себепті шаруагерлер утилизациялық алымның мөлшерін төмендетуді импорттық ауыл шаруашылығы техникасынан бұл алымды алмауды жүк көлігі мен ауыл шаруашылығы техникасы үшін кедендік баждарға уақытша мораторий енгізуді ұсынып отыр фермерлердің мәселесін жақсы білетін сенат депутаты мұхтар жұмағазиев осы алым жоғары мөлшеріне азаматтардың көп шағымданатынын айтып үкіметке сауал жолдады жеңіл көліктерге утилизациялық алым 400 жүз теңгеден үш миллион теңгеге дейін ал жүк көлігі мен ауыл шаруашылығы техникасына 14 миллион теңгеге дейін жетеді бұл шетелден импортталатын сондай ақ өзімізден өндірілетін ауыл шаруашылығы техникасының қымбаттауын алып келеді утилизациялық алым 300-інде ауыл шаруашылығы еңбеккерлеріне қосымша салық қайналды. техниканы әкелу кезінде фермерге техника құнының 25 бес тең сомада бастапқы жарнаны және де кәдеге жарату алымын төлеуге тура келеді мәселен тракторлар бойынша орташа алым мөлшерлемесі 11 миллион теңгеге дейін ал комбайндар бойынша әр данасына 22 миллион теңгеге дейін жетеді бұл ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерге қосымша қаржы жүктемесі болып отыр автопарктердің жаңармауына утилизациялық алым басты себеп ауыл шаруашылығы техникасының 90 пайзан астамы жарамсыз қолданыстағылар неген саяқ түрленуінен кірленуі көп трактор комбайн сияқты көліктердің әбден тозығы жеткен жалпы елімізде жүк көлігімен мен ауыл шаруашылығы техникаларының кәдеге жарату алымының көлемі 14 миллион теңгеге жетіп жығылады бұл шетелден импортталатын сондай ақ өзімізде өндірілетін ауыл шаруашылығы техникаларының қымбаттауына әкеліп соғады агрокөліктердің қымбаттағанынан бөлек қосалқы бөлшектерінің де бағасы шарықтап кеткен ауыл шаруашылығы ә, бұл арнайы мамандарылған техникасыз өнім өндіріп өңдеуге ә, мүмкіндігі жоқ сол себепті де қазір республикамыз бойынша ауыл шаруашылығы саласынан техникаларына утиль сборды түгелдей алып шараларын сұранып жатырмыз ал егер біз утилсборды алып тастайтын болсақ ауыл шаруашылығы техникаларынан біздің техникаларымыз арзансыйды біздің өндіретін өніміз, өңдейтін өніміз арзансыйды сол себепті халық ә, тұтынатын тауарлардың тағамдардың өзіндік құны арзансып ол халыққа тиімділігін көрсетеді шаруагерлер мен фермерлерге сатылатын арнайы ауыл шаруашылығы техникаларына құралдарына удил сборды толықтай алып тастау қажеттілігі белгілі техникасы тозып тұрған кезде фермерлерге утил алымын төлеуге мәжбүр ету аграрлық салаға айтарлықтай қиындық тудырмақ бұдан кейін елдегі бағаны тұрақтандырып қымбатшылықты алдын алу да мүмкін болмайын деп тұр жұмыс жасап жатқан адамдарға ішіп жер тамағы керек қосалқы бөлшектері керек осылардың бәрі қымбаттап жатыр ал енді бұған жығылғанның үстіне жұдырық деп техникаларға утил алым дегенді қосып қойған ал техника деген ұдайғым қымбат менің қожалығым бар екі техникам бар біреуі 90 жылғы трактор біреуі 2013 мың жылғы трактор соны мен 5 миллионға ма алып едім қазір 10 миллион үстіне шықпетті. кетті соның үшінде манағы утил алым кіреді Өте алымды ауыл шаруашылық техниканы қосу емес даже керек болатын болса соны сатып алып ия өзімізден құрастырған жағдайда да оны шаруашылықтарға өте арзан жартылай бәсіне беру керек шаруагерлер ауыл шаруашылығына қаржылай қолдау көрсететін өз алдына бөлек банк құру мәселесі қарастырылса және оның жылдық қайтарымын 2 пайыздан асырмау жағы ойластырылса дұрыс болар еді деген пікірде олардың айтуынша осындай жағдай туғызылғанда ғана аграрлық сала алға басады ахан иғлам жаңалық қызметі